Армысыздар, аса қадырлы Шығыс Қазақстан облыстық Абай атындағы әмбебап кітапханамыздың көзі қарақты оқырмандары, біздің мәртебелі кітапханамыздың меймандары. Сіздермен бірге әдеттегідей BookMix жобасы және оның жүргізушісі мен Бауыржан Игілік. Яғни бүгін біз сіздерге тағы да бір тамаша кітапты ұсынайық деп тұрмыз, тағы да бір таңға жайып авторымызбен таныстырайық деп тұрмыз. Бірақ бүгінгі біздің таныстырмақ авторымыз таныстырудың өзін артық етеді, себебі қазіргі уақытта бүкіл қазақ жастарының, қазақ оқырманының сүйікті қаламгеріне айналған өзіміздің даңқты жерлесіміз Алтайдай Асқар Таурдың бауырында қатын қарағайдай қазақтың көркем жерінде туып, көркем әдебиеттің шыңына шыққан көрнекті жазушымыз Оралхан Бөкей. Оралхан Бөкейдің бүгінгі біз талқылайық деп отырған шығармасы, оның шығармаларының ішіндегі ең сүбелісі, ең үлкені Атау Кере атты шығармасы. Жалпы Атау Кере деген түсінік біздің қазақта үлкен ауыр, зілді мағына береді. Күнделікті тұрмыста қолдана бермейтін сөздеріміздің бірі. Жалпы Атау Кере деген хал үстінде жатқан адамның ең соңғы ішер асы. Бірақ осындай зілді мағынаға толы шығарманы Оралхан Бөкей қалайша жеткізген? Біз шығармаға көз жіберетін болсақ, бұндағы негізгі үлкен үш кейіпкер бұл Таған, Ерік және Айна. Шығарма барысын оқи отырсаңыздар, Еріктің біздің нарық заманының адамының негізгі келбетін ашатын, оның дүние қоңыздығы, оның өзінен ешкімді асырғысы келмейтіндігі, оның тек қана материалдық құндылықтарды мойындайтындығы, ғылым, білім мен жаңағы көркем әдебиетпен айналысқан адамның барлығы да бұл дүниеде масыл деп қарайтын, олардан ештеңе пайда жоқ деп қарайтын үлкен цинизмді байқаймыз. Ал Таған кеңес одағы кезінде қаншама ғылыми жұмысы, еңбегі далаға кетіп, ешкіммен мойындалмай, жаңағы сандалып, сансырап қалған қазақ интеллигенциясының өкілі ретінде шығармада берілген. Кезінде алдына үлкен мақсаттар қойып, аспирант болып, лекция оқып, ғылымның артынан түсіп, соның инемен құдық қазғанда үлкен еңбек етіп, ақыры соның барлығы зая кетіп, ең соңында жанын ащы сумен жұбатып, көрінген есікте тентіреп жүрген бағлан басы босағада қалған біздің үлкен руханиятымыздың келбеті сынды. Ал Еріктің жұбайы Айна біздің дәстүрлі қазақ әйелдерінің жиынтық образы, ешқашанда өзінің ерінің алдынан кесе көлденең өтпейтін, соның сөзін екі етпейтін, тұрмыс тіршілігін дөңгелетіп отырған қазақ қыздарының образын беріледі. Енді шығарманы ары қарай қызықты болса, біздің кітапханадан келіп, алып, оқып, талқылауларыңызға болады. Бұл шығарманы оқыған адам өкінбейді. Қазір шығарманы бастан аяқ сіздерге айтып берсек, оның дәмін кетіріп алармыз. Сондықтан да сіздердің барлықтарыңызды біздің кітапханаға шақырамыз. Оралхан Бөкейдің Атау Кере немесе Қауіпті Будан атты шығармасын оқуға кеңес береміз. Сіздермен болған мен Бауыржан Игілік және BookMix жобасы. Әдебиетті оқыңыздар, біліңіздер, кітапқа құмар болыңыздар.